Жер неге жетпейді? Аманат партиясы аймақтық кеңес мүшелері бүгін Байзақ ауданына сапары барысында осы сауалдың жауабын саралады. Ya, bu жолғы көшпелі отырыс тұрғын үй соғу мен жер учаскелері бойынша өткізілді. Аудан мен елді мекендердегі ағайынның үй соғуына қолайлы жағдай жасалып жатыр ма? Инфрақұрылым тарту жағы қалай? Расалы Дәуренбек айтады. Алдымен аудандағы экономика және бюджеттік жоспарлау бөлімінің басшысы Дулат Жақыпбеков өткен 5 жылдың жұмысын пысықтап берді. Қазірге дейін ауданда үй соғуға 12226 адам кезекке тіркелген. Осы отырыста жер учаскелеріне инфрақұрылым тарту бойынша бір қатар жоспарлар айтылды. Инженерлік инфрақұрылым мен қамтамасыз ету бойынша ауданда жоспарлы жұмыстар атқарылуда. Айтар болсақ 2018 жылы Жетібай ауылы орнында 10 гектар, Хостебе ауылында 20 гектар, Мырзатай ауылында 15 гектар. Тұрғын алқаптарына инфрақұрылым нысандарына 367 миллион 346 мың теңге бөлініп, құрылыс жұмыстары аяқталды. 18 ауылдық округ, 43 елді мекен. Аудан ауызсумен 100% қамтылған, ал ендігі көгілдір отын мен автожолдың мәселесі де жолға қойылған. Инфрақұрылымды дамыту жолында жұмыс жасап жатқан мердігерлердің де жауапкершілігі назарға алынды. Себебі үй тұрғызуға ниетті тұрғындар ештеңеден таршылық көрмеу керек. Жалпы құрылыс саласы бойынша біз 5 жылда 9000 пәтерлік 153 үйдің құрылысын жүргізуді жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар тұрғын үйге мұқтаж азаматтарға 13300 жер телімін бөлуге жұмыс жасаймыз. Яғни біздің программамызда бар. Оның жаңа инфрақұрылымы жаңағыдай мәселелер тиісті кезең-кезеңмен түрлі деңгейдегі бюджеттен бөлініп отыратын болады. Аудандағы кей елді мекендерде инфрақұрылым мәселесі шешілмей тұр. Оны жеделдетуге қатысты ұсыныстар айтылып, тиісінше салаға жауаптылар нәтиже алдағы уақытта болатынын жеткізді. Расалы Дәуренбек, Қанат Бақтұлы, Айқын Ақпарат.